Енді Қазақстан азаматтары Ресей, Қырғызстан, Армения және Беларусь банктерінен несие рәсімдей алады. Яғни Евразиялық экономикалық одақ аясына тұрғындардың несие тарихы туралы ақпараттары ортақ жүйеге енгізілмек. Қазір соған сәйкес құжаттар қабылданып жатыр. Түсіндірмеге қарағанда бастаманы Евразиялық экономикалық комиссия ұсынған. Онда одақтас 5 мемлекеттің арасында алтыннан азаматтардың қаржылық қауқарлығы жөніндегі жеке ақпараттар барынша құпиялықты сақтай деп көрсетілген. Құжатты әзірлеуші тарап, бұл әсіресе 5 мемлекеттің аумағында жұмыс істейтіндерге тиімді дегенді алға тартуда. Оның үстіне таяуда Евразиялық экономикалық одақ территориясында еңбек ететіндер зейнетақы салымы тікелей өз елдеріне қорға жіберуге рұқсат берілген.